Ассаламу алейкум, ардақты ағайын, эфирде заңгер кеңесі. Бүгінгі тақырып соттағы отбасылық мәселелер жайы болады. Ол үшін біз студиямызға Атырау қалалық сотының судьясы Зухра Мұқашеваны шақырдық. Егер судьяға қатысты сұрақтарыңыз болса, міндетті түрде WhatsApp әлеуметтік желісіне жолдаңыздар. 8708-520-3539 нөмірі қосулы және тікелей байланыстың нөмірі экранның төменгі жағында көрсетулі. Сіздердің келер хаттар мен қоңырауларды біз асыға күтеміз. Зухра ханым, қош келдіңіз. Саламатсыз ба? Уақыт бөліп келгеніңізге рахмет. Біз бүгінгі бағдарламаның тақырыбын соттағы отбасылық мәселелер деп алдық. Бұл өте нәзік тақырып деп білеміз. Өйткені баланың тағдыры, ата-ананың тағдыры деген сияқты мәселелерді қарайсыздар. Жалпы сотта қандай отбасылық мәселелерді көбірек қарайсыздар соңғы уақытта? Соған тоқталсаңыз. Енді Атырау қалалық сотында отбасылық мәселелерге қатысты әрине көп дау түседі. Оның ішінде ең басты қазір қоғамдағы да бір мәселе неке бұзу, яғни ажырасу. Одан қалды екі жастың әрине отбасылық кішкене шытынағаннан кейін әрине арғарай баланың мүддесі, алимент өндіру. Одан кейінгі банағы 3 жасқа толмаған балалар болатын болса, ортақ неке ерлі-зайыптылардың арасында 3 жасқа дейінгі, егерде жаңағы ерлі-зайыптының зайыбы үйде отырып декрет дейді ғой, енді декретте отырған жағдайда өзіне қатысты 3 жасқа дейінгі төленетін алимент бар. Одан қалды 21 жасқа дейінгі 18-ге толып әрі қарай жоғары оқу орынға түскен балаларға әрине ол да 21 жасқа дейін алимент бар. Осындай даулар. Сондай-ақ әкелікті даулау. Әрине енді әкеліктің тану дауы, әрине ол жаңа кәмелетке толмағандардың сотымен қаралса, енді жаңа әкелігі танып болып әрден қарай, мысалы бірнеше жылдан кейін жаңа әкелікке қандай да бір дау болатын болса, ол әкелікті даулауды осы қалалық соттың жаңағы соттылығына жатады. Әкелікті тану бөлек бір іс, әкелікті даулау бөлек бір іс, солай ғой? Иә. Алимент турасында айтып өтсеңіз. Алимент турасында енді жаңағы неке және отбасылық кодексінің 139 бабына сәйкес жаңағы әрбір ата-ананың екі ерлі-зайыптының арасындағы балаларға жаңағы белгілі бір мөлшерде екі жақ бөлек кеткен жағдайда бөлек тұратын ата-ананың пайдасына балаға алимент өндіріледі. Енді ол алименттің жаңағы мөлшерін айтатын болса, ол жаңағы кодексінің 139 бабында көзделген. Егерде ортақ бір бала болатын болса, 4-1% өндіріледі. Екі бала болатын болса, 3-1% өндіріледі. Егерде 3 не болмаса, одан да көп балалар болатын болса, жаңағы, яғни, тапқан табысының тең жартысы, яғни 50% өндірілуі жатады заң тәртібі бойынша. Дәл қазір осы көрерменнен сұрақ келіпті. Ата-ана құқығынан қандай жағдайда айырылады дейді? Ата-ананың құқығынан айырылады қандай жағдайда? Неке кодексінің өзінің арнайы нормасы бар, өзінің кез жаңағы бірнеше негіздері көзделген. Сол көзделген негіздің біреуі ғана болатын жағдайда ол жаңа әке шешесінің құқығынан айырылады. Енді тағы бір ескеретін жағдай, ата-ананың құқығынан бұл, яғни қалалық соттың санатына жатпайды. Ол жаңағы кәмелетке толмағандардың соты, яғни ювеналдық сот деп қазіргі термин бойынша айтылады, сол соттың санатына жатады. Енді қазір осы жерден бір ескеріле кететін жағдай, мысалы отбасылық мәселелер болғанда алдағы уақытта сіздердің құлақтарыңызға алтын сырға жаңағы ювеналдық сотпен бірге осы тақырыпта бірге жүргізген жағдайда осы мәселелерді ашық қанығын жаңағы судьялардың тарапынан да бұл мәселені айтуға болатын еді. Өйткені бұл жаңа айтқанды қалалық соттың санатына құзырына жатпайды. Сондықтан бана ювенал сот болса, бана толырақ айтуға мүмкіндік болатын еді. Амансыздар ма, қалайсыздар депті. Құрбымның 3 баласы бар дейді, подружкамның депті енді. Күйеуі оған алимент төлеуі тиіс, бірақ та жалақысын өтірік көрсетіп, кейін алименттен жалтарып жүрген жайы бар. Осындай әкелерге қандай шара қолданған дұрыс депті. Заңдық негізде қалай, мысалы шешім шығарған кезде, сот үкім шығарған кезде осы мәселелерді егжей-тегжейлі тексере ме? Енді қалалық соттың өндірісіне мысалға алимент өндіру туралы талап келген болатын болса, жаңағы айтып отқанымдай, жаңа заң нормасында өзінің мөлшерлемесінде өндіріледі. Ары қарай ол соттың актісі күшіне енгеннен кейін, егер де талап қою арызы бойынша шешім шығарылса, не болмаса жаңағы бұйрық арқылы шығау деген сана несі жаңа бөлімі бар. Бастапқыда жаңағы бұйрық арқылы арыз беру арқылы бұйрық шығады. Бұйрық енді 3 жұмыс күнде шығарылады. Ары қарай ол күшіне еніп сот орындаушылардың орындауына жолданады. Яғни сот
актісін орындайтын жаңағы жеке сот орындаушылар. Енді жаңа сіздің сұрағыңыз бойынша, жаңағы көрерменнің сұрағы бойынша жауапкер, жаңағы әкесі шын мәнінде табысын тауып жатыр, бірақ жасырын түрде жаңағы жалтарып жүр деп тұр ғой әлемен. Ол бағытта енді оның бәрі тексеріліп, сот орындаушының тарапынан оның барлық мәселе қарастырылу керек. Балаларды бөлісу жағдайы осы жиі қоғамда өткір тұрған проблема ғой. Ата-ана ажырасқан жағдайда оның зардап шегетін ортасында балалар. Бір айтады, ол жаңағы ата-анасында қалу керек, әкесінде қалу керек, бір айтады, жоқ, ол анасында қалу керек деген сияқты. Осындай, жаңа айттық қой, бұл нәзік тақырып деп. Өте сондай жаңағы дәлдікті байқауды қажет ететін. Әрине, оның сөзіңіз сөзі де рас, шын мәнінде мысалы қалалық сотқа неке ажырасу келген кезде, неке ажырасу дауы қозғалған кезде осы мәселенің бәрін жаңа қарап отырған төрағалық етуші судья осы барлық мәселені айқындау керек. Яғни екі тараптың арасында дау бар ма, жоқ па? Егер де дау болатын болса, мен тағы да айта кетемін, бұл жаңағы ювеналдық соттың қарауына жатады, иә? Ювеналдық соттар екі бала енді тартысып жатады ғой, екі бала менімен қалады, не болмаса әкесі мен, сол кезде барлық қана құзыретті балаға қатысты жаңа комитеті бар, департамент бар, психолог бар, осының барлығын қорытысын ала келіп бір нәтижеге соттың бағасымен беріледі. А жаңа қалалық сотта егер де ешқандай дау болмайтын болса, тек некесі бұзылып алиментін өндіріледі. Егер балаға қатысты қандай да дау болатын болса, біз олардың тараптарына жаңағы ювеналдық сотқа беру құқықтары бар екенін түсіндіреміз. Сондықтан балаға қатысты дауды қалалық сот соттылығына жатпайды. Ардақты ағай, егер судияға сұрақтарыңыз болса, отбасылық мәселелерге қатысты, онда WhatsApp желісіне жолдаңыздар. 8708520-3039 нөмірі қосулы. Сіздерден келер хаттарды біз асыға күтеміз. Амансыздар ма, қалайсыздар? Адвокат турасында айтыпты. Егер соттасатын болса, сот тарапынан немесе адвокаттар алқасынан адвокат беріле ме дейді? Әрине, міндетті түрде. Мына балаға қатысты болса, алимент өндірілетін болса, соттың тарапынан, не болмаса сотқа дейін де өзі арыз жолдаған кезде, қазіргі уақытта мына қалалық соттың жаңағы фронт офис дейді ғой, сол кезде бізде жаңағы кезекшілікте жаңағы адвокаттар отырады, жұмыс қызметін атқарады. Әрине, алиментке қатысты, балаға қатысты тегін көмегін көрсетеді адвокаттар. Алқасына барса да олардың тарапынан да жаңағы әншейін дейді ғой, адвокатты бекітеді. Соттан бұрын, арыздан бұрын бір тағы бір жақсы бір мәселе бар. Бұл медиация деген тақырып. Медиаторлардың қызметі осы отбасылық мәселелерде, отбасылық дауларда әсіресе ерекше орын алып жатады, көзге түсіп жатады. Және осындай медиаторлар кейгізде керек болып жатады. Медиатор сот деген бар, және медиатор деген бөлік тарау бар. Осы екеуінің аражігін ажыратып берсеңіз. Енді жалпы медиация татуласу шарасы, әрине медиация деген барлық түсінік бойынша бір ғой, өйткені екі тараптардың араларында қозғалып отқан дауды бітіммен аяқтау деген түсінік. Енді соттағы медиация, яғни соттың өндірісіне келіп түскен әрбір талап арыз бойынша татуласу шарасын өткізетін жаңа бізде белгілі бір бекітіліп қойған судьялар бар, судья медиаторлар. Яғни жаңа сотта бітіммен аяқталып, ары қарай соттың ұйғарымымен, соттың қандай да бір актісімен бекітіліп, ары қарай дау шешіледі. Ол нені көздейді? Яғни оған дейінгі соттың жаңағы сатысы бар, өзінің жалпы тәртібі бойынша сотқа талап қойған келіп түскен кезде оның өздерінің мерзімі бар, екі ай мерзімі, бір ай мерзімі, сол сосын оған дайындық кезіне уақытты үнемдеу бір жағынан. Содан кейін екінші жағынан жаңа татуластырушы судьялар келіп түскен дау бойынша алдағы уақытта жаңағы бұл берген даудың қаншалықты ұтымдығы бар. Ертеңгі күнде оны сіздің пайдаңызға шешіле ма, шешілмей ма? Сондықтан да босқа жаңағы уақыт жағынан үндемдеу, бір жағынан жүйкенде жұқартудың қажеті жоқ, бір жағынан уақытыңызды. Сондықтан да қазіргі уақытта жаңағы осы бітіммен аяқтаудың шарасын қолдану бір үлкен қазіргі уақыттың қолданыстағы тәртіп. А енді жаңағы соттан тыс медиаторлар енді қазір бізде қоғам Атырау қалалық бойынша тәуелсіз медиаторлар, кәсіби медиаторлар. Ол үшін ол банағы белгілі бір ақысын алады, өздері екі жақты келісімдерін жасайды, үш жақты келісімдерін.
не болмаса жаңа келісім жасалғаннан кейін де бұл келісімді жаңа сотқа бекітуге де толықтай мүмкіндіктері бар. Бұзатын жағдайлар бола ма келісімді? Болады, ол жаңағы ерекше жағдайлар деп айтуға болады. Бәрін бірдей. Мәселен, егер де жаңағы тараптардың арасында бекітілген сот болсын, жаңағы кәсіби медиаторлардың бекітілген, егер бір үшінші тұлғалардың бір құқықтары бұзылған жағдайда болса, не болмаса бар тағы бір жаңағы осы мәселе бойынша үшінші бір тұлғалардың бір құқықтары қозғалып тұрып, олардың бір құқықтарына нұқсан келтірген жағдайда, сондай жағдайларда сотта арқылы, яғни апелляциялық алқамен бұзылып жататын кездер. Бірақ әрине бұл енді сан статистикаға сүйенгенде енді бір 0-1% деп есептеу болады. Статистика деп қалдыңыз, мәселен, өндіріске түсетін істің нешеуі медиациямен шешіліп жатады осы отбасылық дауларға қатысты? Енді сол статистика бойынша мен мына жерде қазір өзіме статистиканы шығарып алып келгем, саннан жаңылмас үшін. Мысалға, міне бүгінгі бізде 10 айда мысалы там отбасылық жаңағы даулар бойынша барлығы 1827 іс түскен екен. Оның ішінде 637-сі қайтарылып, шешімен 712-сі шығарылып отыр. Оның ішінде медиация 58-бен барлығы біткен, сонда 1125 іс аяқталып отыр. Енді бұл барлық банағы отбасылық мәселе. Оның ішінде бана алименті бар, неке бұзу бар, алименттің ішіндегі банағы кәмелетке толмаған балдардың алименті бар, оқуға төленетін алименті бар, сондай ақ бана 3 жасқа толмаған зайыбына төленетін алимент, сондай ақ ата-анаға төленетін алимент. Сосын жағы ортақ мүлікті бөлу. Осы даулар жағы отбасылық мүлік дауы. Мүлік дауын айтасыз ба? Көрерменнен сұрақ келіпті, сөзіңізді бөлейін. Жаңа кеш жарық депті, орысша жазған екен, мен қазақша сізге аударып берейін. Бала дейді, қай жастан бастап, жаңа әкесінде қалам дейді, немесе анасында қалам дейді, сол таңдау жасай алады депті. Қазір балама 8 жас, ол әкесімен қалуды қалап отыр. Осы жағдайда қалай шығуға болады ситуациядан? Енді әкелік банаға баланың мекен жайы бойынша банаға әкесінде не шешесінде қалады деген жаңағы неке және отбасы заңының нормасына сәйкес 10 жас деп бекітілген. 10 жасқа келгенде баланың пікірі тыңдалады деп. Қазір 8 жаста? Қазір 8 жаста болғасын жерде әрине оны тыңдайды. Енді оны тағы да айта кетем, бұл жерде қарап жатқан төрағалық етушінің бағасы деп білемін. Дегенмен, бірақ заң нормасында енді 10 жас деп бекітілген. Сондықтан енді оны енді төрағалық етуші қарап отырған судьяның өзі ескеріп, ақ қарасын шешеді ғой. Дей тұрғанмен, сіз осы салада жүрген мамансыз, көп ситуацияны көрдіңіз. Дәл осындай жағдайда ата-аналарға қандай кеңес берер едіңіз? Ата-аналарға кеңес беретінім, әрине, бірінші жағдайда енді отбасы, қалай деуші еді, қазақтың мақалы бар, үй болу. Үйлену оңай, үй болу қиын дейді. Әрине, енді дегенмен қазір қоғамда кең орын алып жатыр, енді көп жағдайда неке бұзылып жатады. Әуел басында енді отбасын құрмастан бұрын деп, бір-бірін танып білген деп білемін. Содан кейін енді қазақ, енді орыс айтсақ қазақ деп атымызға тиеді ғой, дегенмен енді қазіргі қоғамда енді көп жағдайда өзіміз қазақшылығымызды кішкене жоғалттық деп те ойлаймын. Кішкене Еуропаға, батысқа еліктейміз. Үлкендерді тыңдау, бізде медиация өлді, қалыптасқан ғой. Медиация бұрыннан бар бізде. Жалпы ата жұртымыздан қалған ақсақалдар билері бар. Бұрын ауылдық жерлерде ақсақалдар жиналып, үлкендер жиналып бір талқыға салады ғой. Ол бұрыннан бар. Қазір енді кішкене батыстың несіне қарай, жаңағы саясатына қарай бекітіп отыр. Сондықтан жастарға айтатыным, қазіргі уақытта отбасын құрмастан бұрын жар таңдау, ер таңдау әрине біріншіден сол кеңес беремін. Содан кейін уже отбасын құрғаннан кейін ол жауапкершілікті көтере білу. Әйел адам өзінің ерім деп сыйлай білу, ер адам өзінің жарын сыйлау. Сондай бір жақсы бір не болса, әрине ондай отбасы бұзылады деп ойламаймын. Қазір мына көрерменнің баласы 8 жаста. Бұл жерде түсінуге болады, нақ осы ситуация болып жатқанын. Дау болып жатуы мүмкін, немесе балаға бір жаңаға менмен қал деген сияқты бір үгіт насихат болуы мүмкін. Бұл жерде баланы тыныш қалдыру керек пе, соны айтыңызшы? Негізі енді балаға қандай жағдай жасау керек? Жоқ, қазіргі уақытта ері зайыптылар енді көп жағдайда өздігінің жаңағы нелерін ойлап баланы ұмытып кетіп жатады. Сондықтан бүкіл қазіргі болып отқан барлық жағдай психологиялық жағдайынан балаға көп әсер етеді. Оны қазір 8 жасқа біліп қалған уже ненің жақсы, ненің жаман білмегенменде де болып жатқан жаңағы қалай деуші еді, айналада болып жатқан құбылыстың барлығы қазір ол сіңіріп отыр өзінің бойына. Сондықтан да
бұның бәрін баланың көзінше көрсетпеген дұрыс деп ойлаймын. Енді қазір уақытта енді мен сұрағының мәтініне қарай болып жатқан бір белгілі бір істің сұрақ төңірегінде болу керек деп ойлаймын. Сондықтан баланы негізі еркін несін тыңдап, енді әкесімен қалам десе, енді болу керек деп ойлаймын. Бірақ дегенмен әкесімен қалғанның өзінде де анасының тарапынан баладан алшақтамау керек. Өйткені анасымен де байланыс үзілмеу керек. Байланыс үзілмеу керек. Сондықтан да мен ерлі-зайыптыларға келген кезде үнемі айтатыным. Ерлі-зайыпты некелер бұзылған кезде бұл сіздердің қарым-қатынастарыңыз. Сондықтан да некелеріңіз бұзылған жағдайда өзіңіз екеуіңіздің бір-біріңізге деген өшпенділік енді болады ғой, біз естіп жатыр, бір-бірін жаңағы жерден алып жерге салып жатыр. Сондықтан екеуіңіз бір-бір қатынасыңызды балдар көрмеу керек. Сондықтан да мирным путем кету керек қой, нағыз енді үйлеспегенде, бейбітте кетіп баланы екі жақта бірдей әкесімен де шешесімен де тәрбиесін бірдей көру керек. Бізде сотқа арыз бергем, бірде сотқа арыз бергем дейді. Сол кезде 2000 теңге баж салығын төлеп едім, бірақ арыз қаралмайды деп, арыз кері қайтарылған, бірақ баж салығы кері қайтарылмады дейді. Көрермен айтады. Енді бұл жерде көрерменге жаңағы айтарым кеңесім, енді егерде қабылданбай қайтарылған болатын болса, сол соттың ұйғарымы заңды күшіне енген болатын болса, қазір мына салық кезет приложениесі арқылы, не болмаса ЕГОВ үкіметтік портал арқылы жаңағы баж салықты 2000 теңгені кері қайтаруға толықтай мүмкіндігі бар. Өйткені салық заңына сәйкес белгілі бір жаңағы қайтарылған болатын болса, қараусыз қалған болатын болса, белгілі бір өзінің несі бар себептерлерде. Сондықтан мемлекеттік баж салығы кері қайтарылады. Қысқарылған жағдайда, бана медиацияға келген болатын болса, баж салығы кері қайтарылады. Сондықтан да жаңағы айтайын деп отқаным, жаңағы төленген квитансының түп нұсқасы, сондай-ақ банағы өзінің қай шот, банктегі есеп шоты, сондай-ақ соттың заңды күшіне енген соттың қаулысы, ұйғарымын, соны жаңағы приложение, яғни 14-14 кез звондаса, қоңырау шалса, барлық толық ақпарат ала алады. Осы сұрақтан кейін бір заңды сұрақ туындайды тағы да. Қандай мәселелер қаралмайды, кері қайтарылады? Сотқа жазылған қандай арыздар қаралмайды, кейін қайтарылады? Түсініп отырмын. Енді Азаматтық процестік кодексінің Қазақстан Республикасының 148-ші бабына сәйкес тармақтарға бөлінген. Яғни талап жазылып отырған арыздың талап қоюшының аты жөні, мәліметтері жазылмаса, жауапкердің мәліметі жазылмаса, не болмаса талап қоюшының, не болмаса жауапкердің, өкілдерінің мәліметтері жазылмайтын болса, сондай-ақ арызда дауланып отқан арыздың жаңағы әрбір талаптың даудың санатына қарай өзінің белгілі бір үкіметке төленетін, бюджетке төленетін мемлекеттік баж салығы төленбеген жағдайда кері қайтарылады. Сондай-ақ та жаңағы арызға жалғанатын дәлелдемелер, сондай-ақ арыздың мәтіні бойынша өзінің мәтіні дұрыс жазылмаған болатын болса, осындай жағдайларда жаңағы кері қайтарылуға жатады. Яғни Азаматтық процестік кодексінің 148-149 бабында көзделген негіздер бойынша кері қайтарылып жатады. Алимент неше жасқа дейін төленеді осы? Алимент туралы толық айтып бересіз бе дейді? Алимент бойынша, енді жаңа айтып өттім, неке және отбасы заңына сәйкес бізде жаңағы кәмілеттік жас 18 жас. Сол 18 жасқа дейін төленеді. Алиметтің түрлері? Алиметтің түрлері жаңағы 18-ге толмағанға дейінгі төленетін алимент. Одан кейін 21 жасқа дейінгі, егерде бала жоғары оқу орынға түсетін болса, ақылы, сол кезде ай сайын 21 жасқа дейінгі төленетін алимент мөлшері бар. Содан кейін жаңағы ерлі зайыптылар жаңағы бөлек кетіп, жаңағы әйел адам декреттік демалыста баланың күтімінде отырған жұмыс жасамайтын болса, 3 жасқа дейінгі төленетін, бана ортақ балалары 3 жасқа дейінгі, толғанға дейінгі төленетін алимент бар. Сондай-ақ енді әке шешелердің алименті бар. Енді үлкен қазіргі ондай енді шын мәнінде айтылып кету керек, бізде ондай пайыз есебінен ондай көп істер жоқ. Енді ол әрине жақсы, бірақ солтүстік өңірде жалпы бар деп естейміз ондайларды. Яғни баланың ата-анаға төлейтін алиментті, банағы алименттің ол да бір түрі. Бізде ондай көп кездеспейді. Көп емес, енді қазір статистика жүгін, статистика сек тек бірақ ысқана түскен екен.
амансыздар ма, менде бір мынандай ситуацияны айтып берейінші сіздерге дейді. Жалпы дұрыс бұрыс қалай болады, соны заңдық тұрғыда айтып берсеңіздер. Алда тұрамыз, көршіміздің жаңа ерлі зайыптыларды айтады, күйеуі қайтыс болып кетті, әйелінде 4 бала қалды дейді. Сол балаларды әйелі күйеуінің жүзі өткеннен кейін алып кетті барлығын дейді. Енді жаңа жігіттің ата анасы дау шығарып жүр, балалардың жартысы тіпті барлығы бізде қалуы керек деп. Бұндай жағдайда не істеу керек деп. Ондай жағдай көп қой негізі? Ондай жағдайлар әрине көп кездеседі. Бұл жерден өзінің құқығын сот арқылы қорғайды ғой. Қалай шешілуі мүмкін енді, тәжірибеде? Тәжірибе бойынша енді қалай шешіледі біз алдын ала енді әрине соттың тарапына біз ондай айта алмаймыз. Ол енді баға беру керек. Қандай жағдай болып жатыр? Екі жақтың ата-ананың жағдайы бар. Материал, жаңағы материалдық жағдайы қаралады. Балалар өмір сүре ала ма? Балалар өмір сүре ала ма? Енді қандай неде ортада өмір сүріп жатыр? Оның бәрі енді мен жаңағы айтқандай, кәмелетке толмағандардың соты, ювеналдық сотқа толық документтер, құжаттарын жинақтап, талап арыз беру құқығы бар екен деп тек сондай ғана кеңес бере аламын. Отбасылық мәселелерге қатысты соттағы қандай бір мысалдарды келтіре аласыз? Отбасылық мәселелерге қатысты есте қалған, мүмкін әбден шегіне жетіп татуласып кеткен адамдар болар, немесе ұшықтырған адамдар болар. Сіз есіңізге түсіре тұрыңыз, менде тағы бір сұрақ бар екен, оқи кетейін. Неге сотқа барсақ тек қана онлайн қабылдаймыз деп айтады арызды? Арызды берген соң судьямен кездесуге неге болмайды? Онлайн қашан бітеді? Коронавирус баяғыда аяқталды ғой дейді. Енді қазіргі уақытта шектеу жоқ сотқа онлайн. Сотқа соңғы рет қашан бардыңыз көрермен? Сұрақ сода. Шектеу жоқ. Енді қазір халық көріп отыр, шектеу жоқ. Әрине, індетіміз аяқталып, қазір барлығымызды қолан-қолтық араласып жүр ғой. Енді халқымыз тойға да барып жүр деген сияқты. Сол сияқты сот органында, сот жүйесінде де шектеу жоқ. Бұл халықтың өтініштері бойынша. Сот арызға келіп түскен кезде бана онлайн қабылдау деп жатыр ғой. Енді қазіргі уақытта жаңағы талап арызды сотқа беру сот кабинет арқылы, әркімнің электрондық жаңағы ЦП кілті болатын болса, оны сот кабинеті арқылы тапсыруға болады. Не болмаса пошта арқылы жіберуге болады. Енді банағы арыз шағымдары болатын болса, әрине оны аяқтай тапсыруға да болады. Енді сот қабылданып, әрі қарай сот отырысы өткен жағдайда тараптардан міндетті түрде пікірлер тыңдалады. Сіздерге бөлек-бөлек қой. Иә, әрқайсысы бөлек-бөлек. Тараптардың пікірі тыңдалады. Сіздерге қалай ыңғайлы? Сотқа келем десеңіздер, есік ашық. Егер онлайн ыңғайлы болса сіздерге, олай болса осындай нөмір арқылы алдағы уақытта сіздер WhatsApp желісімен, не болмаса Zoom жаңағы бағдарламасы арқылы байланысқа шығу мүмкіндігі бар. Сондықтан да қазіргі жағдайда барлығы енді онлайнға үйренген, енді азғантай деп сан деп айтуға болады, жаңағы аяқтай келіп сотқа қатысам деушілер. Zoom-мен ақ мәселе шешіледі дейсіз ғой. Қазіргі жағдайда онлайн мен шешу мүмкін бе? Бірақ енді барлық түк құжаттары тапсырылған жағдайда оның бәрін аяқтай келуге де болады. Егер қажет деп тапқан жағдайда, енді кейде жағдайда болады ғой, жаңағы күрделі бір істер жағдай болған кезде, мысалы қатысушы тараптардың барлығы ана WhatsApp желісіне бірдей сыймаған жағдайда, әрине міндетті түрде сотқа шақыртылады оның барлығы. Мысалдар турасында сотта кездесетін жаңа отбасылық мәселелерге қатысты. Отбасылық мәселелер бойынша енді мен айтайын, енді өзімнің еңбек өтілімде мысалға мен Қызылқоға ауданы Миялы орталығында сотта судья. Қазақылықтың қаймағы сақталған да. Иә, қаймағының беті жаңа бұзылмаған қазақи ортада сол жерде өтілім басталған болатын, осы судьялық еңбек жолым. Сол кезде енді ерлі зайыптылардың тарапынан болды. Жаңа мүлік некелері бұзылды, балалардың алименті бөлінді, ең соңында жаңағы ортақ мүліктері бөлініп, үйдің жаңағы қасық жаңағы вилкасына дейін дейді ғой, сөйтіп бөліске салғандарды кезде бұл. Әрине бұның бәрі күлкілі болар дегенмен, сондай енді бұл енді адамның өзінің бір адамгершілік несіне қалай болады, принципке барып тұр ғой. Енді тағы бір мысал ретінде, мысалы қалалық сотымызда болып жатыр, енді ол және мына газет беттеріне де жарияланды ғой, ерлі зайыптылар ажырасып, әрине бұл екеуінің арақатынастары болар, некелері бұзылып, ортақ мүліктері бөлініп, сол үйге ену туралы, енді әйел адам мен баласы далада қалғаннан кейін әрине үй іздейді, пана іздейді, енді жолдасының үйіне бірге тұруға деген шешім шығарылған болатын, иә. Сол кезде жаңа принципке барып анағы үйді бұзып тастағанда қазір қоғамда резонанс тудырды ғой. Резонанс тудырып отыр ғой. Енді былай қарағанда әрине бұл жерде енді қандай қажеттілік бар деп енді есептеп баға береміз. Әрине бірақ бізге енді топ шығу оңай болар.
сыртынан. Бірақ ситуация басқа болуы мүмкін. Факт басқа болуы мүмкін. Тағы бір осы мүлікке қатысты сұрақ келіп тамасыздар ма, қалайсыздар? Менің сұрағым мынадай. Жолдасым мен ажырасып кеткенмін дейді. Жолдасым үйін сатып алған кезде бір жақты келісімшарт жасасқан. Яғни ол үй екіге бөлінбейді, әйеліне бөлінбейді дегендей депті. Бұл біз ол кезде үйін сатып алған кезде некеде болмап едік дейді. Бұл кезде қалай болады? Енді ортақ мүлікке бөліске салған кезде, екі балам бар деп жазыпты. Ортақ мүлікке бөліскен кезде, біріншіден жаңағы, егер ортақ мүлік бар ма ерлі зайыптылардың, егер некеге дейінгі пайда болған мүлік болса, бұл енді ортақ үлеске салынбайды. Салынбайды, қалай болғанда да салынбайды. Қалай болғанда да салынбайды. Бірақ, егер де сатып алған мүліктің ішіндегі жаңағы қандай да бір техника болсын, шанышқа. Сіз айтқандай шанышқа, иә. Қандай да бір мүлікті ортақ алынған болатын болса, не болмаса жаңағы ремонт, жөндеу жұмыстарын бірге жүріп, қандай да бір өзінің тарапынан шыққан болатын болса, шығын, оның енді сотта дәлелдеу керек. Оны қалай дәлелдейді? Қалай дәлелдегенде енді әрбір сатып алған тавардың чегімен дәлелдейді ғой. Не болмаса жасалған ремонттың жаңағы әрине оны өзі жасамайды ғой, жаңағы қандай да бір қызмет көрсету жаңа шарттарымен подрядчик заказчикпен етеді, сондай бір құжаттары болатын болса дәлелдеуге мүмкіндігі бар. Түсінікті. Иә. Қазір не істеу керек бұл кісі? Қазір не істеу керек? Арыз жазу керек пе? Қазір уақытта енді ешқандай құжаты дәлелдемесі жоқ болып, босқа арыз жазудың қажеті жоқ. Сол дәлелдемелерін жинақтап барып, сотқа өз құқығын қорғау толықтай мүмкіндігі бар. Дәл осы ситуацияға медиатор ретінде не айтар едіңіз? Медиатор ретінде енді қазір уақытта енді бұл әйел адам енді ортада бала болып енді пана. Екі баласы бар. Иә, баласы несі жаңағы тұратын жері болмаса, әрине біріншіден енді әйел адам болғасын жерде біріншіне ер азаматына мен кеңес берер едім, енді өзінің баласы, өзінің таңдап алған жары енді далада қалдырған, это енді ол адамгершілікке жатпайды біріншіден. Күрделі жағдай. Күрделі жағдай. Ойланатын жағдай. Амансыздар ма, қалайсыздар? Менің сұрағым мынадай, жер дауына қатысты не айта аласыз дейді, сұрақ қойсам жауап бере аласыз ба депті. Бізде бүгін отбасылық мәселелер көрермен. Мен сотқа бардым дейді, жаңа көрме қайтан жазыпты. Ішіне кіріп судьямен ақылдасып сөйлесейін десек, онлайн деп кіргізбейді. Сол қашаңғы сол қаншалықты заңдылық, адам баласы арыз бергесін қабылдамайды. Судьямен сөйлесуге болмайды. Судьялар адамға жақын болу керек қой, және төменгі отырған көмекшілермен жұмыс ұйымдастыру керек бұлар. Олардың өздері кейбір вопростарды қалай шешілетінін білмейді дейді. Сіз көрермен нақты қай сотқа бардыңыз, соны ашып айтсаңыз. Жалпылама қазір кетті. Енді дегенмен шын мәнінде енді көрерменнің айтуы дұрыс, дегенмен судьялар адамдарға жақын, бірақ қандай да бір іс қаралып жатқан кезде жеке адамдармен тікелей байланысқа шығуға болмайды. Неге? Өйткені қаралып жатқан іс бойынша судьяның тарапынан мүдделі болу жаңағы несі болмас үшін, сұрақ болмас үшін. Өйткені тараптармен бірдей байланысқа. Енді қазіргі уақытта енді сотқа арыз бердім, мені қабылдамады деп, бірақ енді мен осы жерде айтатын, мен ол нақты қай іс бойынша. Өйткені әрбір талап арыз сотқа түскен кезде, сотпен қабылданған кезде, өзінің жағы азаматтық процестік кодексінің жағы белгілі бір уақытта сот отырысына дейінгі дайындық кезеңі болады. Дайындық кезеңінде міндетті түрде судья тараптармен байланысқа шығады. Жаңағы онлайн бола ма, не болмаса офлайн шақыра ма. Сондықтан тараптардың өтініші болса сотпен офлайн кездесем, жеке кездескенде ол жеке әрине бір кабинетте отырып кездеспейді. Оны сот арнайы сот залына шақырып, тараптар екі тараптың қатысуымен жаңағы дайындық процесі өтеді. Енді ол жаңағы кеңе сосын қандай да бір қаралып жатқан дау бойынша судья ешқашан кеңес бермейді. Кеңес бермейді. Кеңестігін береді? Кеңес бермейді. Яғни өзінің құқығын түсіндіреді, құқықтары мен міндеттерін түсіндіреді. Кеңес дегеніміз ол сіз былай жасасаңыз ұтуыңыз мүмкін. Былай жасасаңыз ұтылуыңыз мүмкін деген сияқты мәселелер ғой. Кеңес деген. Иә, ол кеңесті тек жаңа мен айтып отырмын. Кеңес ол мағынада емес. Яғни кеңес болғанда қазір жаңағыда сіз маған айтып отырсыз, жаңа тар көрерменнің сұрағы болды ғой. Жаңа госпошлымен қайта не істеймін ары қарай? Менің тарапымнан бір ойлап қарасаңыз кеңес бердім, иә? Анда барасыз, жаңа приложенияға нетесіз. Енді бұл енді определенно белгілі бір іс болмағасын жерде менің тарапымнан кеңес беріліп отыр. Вот сондай мәтінде кеңес қой, осы іс бойынша сіз мына құжатыңызды әкеліңіз, басқа да дәлелдемеңізді әкеліңіз, ертеңгі күнде сіздің мынауыңыз болмаса, сіздің шешіміңіз жаңа бас тартылады, не болмаса осындай мәтін бойынша ондай қорытуды судья айтпайды. Болмайды, заңмен шектеу қойылған. Түсінікті. Армысыздар, қалайсыздар?
тағда мүлік мәселесіне қатысты сұрағым бар еді. Егер де көлік болған жағдайда, ол көлік күйеуінің атында болған жағдайда, көлік бөліне ма дейді? Материалдық құндылық турасында айтып жатыр. Енді мен жаңа бұл мысал ретінде жаңа да айтып өткенмін. Үй сияқты ғой бұл да. Енді қандай да жылжитын, жылжымайтын мүлік, некеге тұрғанға дейін өзінің жолдасының, не болмаса әйелінің өзінің иелігінде болған болса, сыйға тартқан мүлік болатын болса, ол ортақ мүлікке салынбайды. Егер де ортақ мүлікте бола тұра, сол мүліктің жаңағы жаңартуына, не болмаса қандай да бір несін егер болған болатын болса, жаңартып, өзгертіп, бір ақша салған болатын болса, оны енді жаңағы құжаттармен дәлелдеп, бір өзінің сол кеткен шығынын өндіруге мүмкіндігі бар. Ол әрине дәлелдену керек міндетті түрде. 4 миллион теңге алиментімді ала алмай жүрмін. Қалай кеңес бересіздер дейді. Так, 4 миллион алиментін ала алмай жүрген, енді ол сот орындаушының тарапынан жаңағы ол 4 миллионды бекіткен болса, бүгінгі дейінгі қарызы болатын болса, енді барлық шараны енді сот орындаушының тарапынан қабылдану керек. Бәрін ысырып тастап, кері сот қарыз бере ала ма талап арыз? Алимент өндіру туралы ма? Менің 4 миллион теңге қарызым жинақталып қалды. Сот орындаушыдан да қауқар жоқ, жаңа жолдасымнан да қауқар жоқ, қауқарсыз. Маған қалай болғанда да өндіріп беріңіздер деген. Егер жиналған қарыз ақшаны болса, соттан өндіруге мүмкіндік бар. Осының ара жігін сұрап отырмын. Әкелікті тану деген бір тақырыпты айттыңыз жаңа. Бұл да бір өзекті мәселе шығар соттағы. Әрине, бар. Екі бөлімді айттыңыз. Әкелікті тану және әкелікті даулау. Даулау. Осы екеуінің ара жігін ажыратып берсеңіз. Әкелікті тану деген қазіргі қоғамда бізде некесін құрмай тұрып, бірге тұрып. Азаматтық неке ме? Азаматтық неке деп енді қазір қоғамда солай қалыптасып отыр, бірақ заң бойынша азаматтық неке деген жоқ қой жалпында. Бірге тұрып, ортақ балалар дүниеге келіп, балаға әкенің тегі берілмеген жағдайда әкелікті тану фактісі мен факті емес жаңағы несін талабын беруге мүмкіндігі бар. Оны жаңағы кәмілетке толмағандардың соттылығына жататын дау. Енді әкелікті даулау деген ол некесі тұрғаннан кейін тараптар екі жаққа кетіп қалған болса, ажырасқан жағдайда. Ажырасқандар жоқ, ресми түрде ажыраспай бөлек кетіп қалады ғой, содан кейін балаға дүние келіп атады. Іс жүзінде жаңағы бала банағы некедегі әкесінікі емес, яғни бөтен азаматтыкі. Вот сондай жағдайларды даулайды. Не болмаса оған дейін жаңағы некеге тұрмастан бұрын жаңа бала ортақ баласы бола тұрып өзі қабылдайды ғой, менің балам деп өзінің тегін береді. Кейін екеуі жараспай екі жаққа кетіп қалған жағдайда ер азаматтың тарапынан менің балам емес деп таулап жатады. Балам емес, сияқты деген бір сөз шығу. Сияқты дейді, не болмаса біле тұрады, біліп кезінде қабылдағаннан кейінде кейін ол даулау мүмкіндігі бар. Оның бәрі енді тағы да айтамын, енді ол қарап жатқан төрағалық етушінің бағалауына жатады. Сұрақ келіпті осыған байланысты, ДНК жағы қалай болады дейді? ДНК енді қазіргі уақытта соңғы өзгеріс бойынша 2018-де жоғары соттың нормативтік қаулысы енді, бұрын соңды сотқа әкелік болсын дауланған жағдай, егер мойындап, я менің балам растайым деп сондай жаңағы уәждерін айтатын жағдайда соттың тарапына бұл қабылданып, жаңа өзінің шешімін алып жатырды. ДНК-сыз. Бұған дейін 2018-17 жылға дейін, кейін оның барлығы қазір қоғамда неше түрлі енді даулар туындап жатады ғой, бір себептен енді біз енді қарап жатқасын бірін білмейміз, жаңағы қазір енді қоғамда балалы болмайды, одан қалды жаңағы неден босанып жатады ғой енді. Екінші әйелден, не болмаса енді қазақша айтқанда тоқал деп айтып жатады ғой. Сондай жағдайда асырап алу бағытында, соның бәрін жаңағы тоқтату мақсатында жаңағы ДНК-сын анықтау міндетті. Ақылы ма деген ар жағында қылтиып тұр ғой сұрақ. Ақылы қылтиып тұрған болатын болса, әрине ақылды, ақылы. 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 Шамамен? Шамамен енді мен нақты енді қазір айтпай, шамамен 150 мың. 150-160 мыңның үстінде. Оны Атыраудан анықтай ма? Атыраудан анықтайды. Біздің жаңа өзіміздің центр жаңа орталық бар, экспертиза, сараптама орталығы бар. Ол жаңа мемлекеттік юстицияға жаңа әділет несіне министріне қарайтын. Не болмаса жеке жаңа инвивісі бар қазіргі. Атауын атамаймыз. Иә, атауын. Жарнама болып кетеді. Былай дейді. Қаншалықты сенуге болады осы жаңағы әкелікті танитын ДНК сараптамасын жүргізетін адамдарға сот тарапынан белгілі бір деңгейде қадағалау тексеру бола ма дейді? Жоқ, енді ол сот қадағаламайды. Сот қадағалаушы орган емес қой. Оны қадағалайтын бөлек атқарушы органдар бар ғой. Сондықтан да шағым болатын болса енді прокуратура бар, ең қадағалаушы бірден бір орган.
соған арзануына болады. Арзану тоқтау мүмкін. Сіздің жаңа айтқан мәліметіңізге қатысты сұрақ келіп, сәлематсыздар ма? Балам 2007 жылы үйленді, тойдан кейін сенің балаң емес деп кетіп қалды келін. Қазір екінші күйеуге шықты, 4 баласы бар, бірақ баламнан дейді балаларын айтады. Енді сұрағыңыз қандай көрермен? Мен түсінгенім бойынша осы баланы қалай дәлелдейміз біздікі екенін деп айтқысы келіп отырған сияқты. Асыр алған жоқ дейді. Түсіндіңіз ба сұрақты? Үйленген 2007 жылы тойдан кейін кетіп қалды. Келін кетіп қалған, сенің балаң емес деп. Бірақ іштегі баламен кетті ме? Іштегі баламен кетті ме? Көрермен сон жазыңыз міндетті түрде. Қазір екінші күйеуге шықты, 4 баласы бар дейді. Одан банағы... Бірақ баламнан депті. Бала біздікі деп тұр ғой, біздің. Енді ол бойынша енді... Айырылысып кеткен дейді қазір. Айырылысып кеткен. Енді жаңағы айтқанымдай, сол даулау құқығы бар ғой. Әрине, әрбір бұзылған құқығын сот арқылы қорғауға толықтай мүмкіндігі бар. Ювеналдық сотқа арыз беруім толық мүмкіндігі бар. Дәлелдемелерін келтіреді, арызын жазады. Арызын жазады, сонымен ары қарай іс шешіледі дейсіз. Шамамен қанша уақыт алуы мүмкін дәл осы процесс? Қанша уақытты алады, енді ол арыз түскеннен кейін Азаматтық процестік кодексі бойынша қазіргі уақытта әрбір дау сотқа түскен кезде оның жаңағы 10 жұмыс күнде татуласу шарасы өтеді. 10 жұмыс күн дегеніміз бұл 2 апта ғой. 2 апта жаңа татуласу шарасы судья медиаторға бекітілген. Одан кейін егер татуласу шарасы нәтижесіз болатын болса, ары қарай қарайтын жаңағы төрағалық етуші судьяға бөлінеді. Ары қарай ол судья өзіне қабылдағаннан кейін ар жағында 20 жұмыс күн өзінің дайындық жүргізуі. Енді 20 жұмыс күн деген бірден бір ай. Бір айдан астам уақыт? Бір айдан астам уақыт. Сенбі жексенбіні санамайды ғой? Жұмыс күн деп айтып отырмын ғой. Сосын әрмен қарай енді қаралу мерзімі 2 ай мерзім. Сонда енді бәрін сайып келгенде бір жарты жыл деп айтады. Өйткені соттың шешімі шыққан күннің өзінде де бір ай күшіне ену мерзімі бар. Егер де екінші тарап даулайтын болса, ол ары қарай тағы да созылып кетеді. Ол тағы бөлек. Карантиннің уақытында отбасылық мәселеге қатысты сотқа шағымданушылар немесе құқық қорғау органдарына шағымданушылар өте көп болды деген статистика келді. Сіз бұған келісесіз бе? Карантиннің уақытында нағыз адамдар локдаун болып үйге қамалған уақытта жаңағы отбасылық мәселелер көп болып, саяқ сылдырлаған тұстар. Жалпы қоғам бойынша газет бетінен, телевидениеден әрине бұны. Бұл статистика түсті ма осы, әлде сақталып қалды ма дәл осындай жағдай? Қазіргі уақытта сотқа ең күйіп тұрған қандай мәселелер түсіп жатыр? Отбасылық мәселеге қатысты. Неке? Ажырасу мәселесі. Ажырасу мен осы неке? Енді сол неке бұзу, ажырасу екі бір ұғым ғой. Амансыздар ма, қалайсыздар? Медиатор тегін ба деп, жаңа біз бағдарламаның басында айтқанбыз, тағы бір айтып өтсеңіз, тегін ба дейді медиатордың көмегіне жүгіну? Медиатордың көмегіне жүгіну жоқ, ол ақылы, кәсіби медиатор. Кәсіби медиаторға барады. Кәсіби дегеніміз бұл тәуелсіз. Тәуелсіз, кәсіби медиаторлар, олардың қызметі ақылы. Олар кәдімгідей сонда... Енді тағы бір ұғымды айтайын, қазіргі уақытта бізде Атырау қалалық соты, жалпы енді республика бойынша мына би кеңесі деген бар. Билер кеңесі. Билер кеңесі бар. Билер кеңесінің қызметі тегін көрсетіледі, сондықтан да билер кеңесіне де жүгінуге толықтай мүмкіндігі бар. Ол сот жанында отырады ғой? Ол сотта жоқ, негізі отыратын жері бөлек, но дегенмен жаңағы кезек-кезегімен сотта отыратын мерзімдері болады. Егер де қажет болса, әрине бұл ақпаратты жаңағы соттан келіп алуға болады. Көрермен айтады, кәсіби түрдегі медиаторды жалдаған жағдайда менің проблемамды толық шешіп бере алатынына кепілдік бар ма депті. Ол енді сізге тікелей қызметіңізге қатысты сұрақ емес, бірақ маман ретінде осы саланың ішінде қайнап жатқан судья ретінде қандай өзіңіздің кеңесіңізді айтар едіңіз? Енді кепіл бола аламын, неге? Өйткені бұл жерде енді бұл судья медиаторға байланысты емес, бұл жерде екі адамның тараптан бітімге келуге несі ғой, екеуінің бір-біріне қойған шартын. Енді әрине кәсіби медиатордың тарапынан барлық шараны қабылдайды ғой. Егер де екі жақ бір-бірімен жаңағы шарттары ыңғайлы болып келісіп жатса, әрине неге кепіл болмасқа? Бала мен келін үйленді, келін шетелге көшіп кетті, арада бір бала қалды, енді сотқа келінді қатыстыра алмай жатырмыз дейді. Шекарасы кеткен. Не істейік деп бізге сұрау жолдапты көрді. Бала мен бірге кетіп қалды ма? Жоқ, баласы қалған қалада. Атыраудан жазып отыр. Келін шетелге кетіп қалған, Ресейге дейді. Енді сотқа ажырасу үшін сотқа қатыстыра алмай жатырмыз.
Осыны қалай шешеміз деген сұрақ қой. Енді қазір уақытта енді сотта бұл, яғни қаралып жатқан істің бір несі болып тұр ғой, соған қарағанда табылмай жүр. Енді бұл жерде азаматтық процесті кодексінің нормасы бар, 196-шы бабына сәйкес. Өзінің белгілі бір негіздері бар. Қандай жағдайда қатысуынсыз қарайды, қандай жағдайда егер жеткілікті табысталған болатын болса, некенің дауланып жатқаны, ажырасудың мәселесі қозғалғандығы туралы жаңағы екінші жақ білетін болса, жаңағы 196-шы бабына сәйкес жауапкердің қатысуынсыздай қарай беруге толықтай мүмкіндік бар. Не болмаса, енді ортада бұл жерде бала бар ғой. Енді бір мәселе ретінде айтып жүрейін, егер бала жоқ болатын жағдайда, қазіргі соңғы өзгеріс 2021-де еніп, қолданысқа осы 2022-де енді, егер екінші тарап екі жақта болып, келісімі жоқ болатын, жаңа өзі мін жақта болмайтын болса, нотариалдық келісім беріп жіберуге болады. Сонымен ЗАГС органдары ажырасады. Егер бала жоқ болған жағдайда, ана жерден бала бар деп тұр, дегенмен егер тез түрде хабарланған болатын болса, қатысуынсыз қарай беруге толықтай мүмкіндік бар соттың тарапынан. Енді оны тағы да айтамын, жаңағы қарап жатқан төрағалы өтушінің енді бағалауына қарай ол жерде. Келін маған алимент керек емес, тек баланы өзінің атағына алғысы келеді дейді. Жаңағы 2007 жылы үйленді, тойдан кейін сенің балаң кетіп қалды деген мәселеге қатысты айтады көрінеді. Келін маған алимент керек емес, тек баланы өзінің атағына алғысы келеді дейді. Мен түсінген бұл жерде... Жоқ, бұл жерден де дау жоқ болып тұр ғой. Келіні балаларды көрсеткісі келмейтін сияқты, мен түсінген бойынша. Келін алиментте керек емес, баланы көрсетпеймін деп отырған болып тұр ғой. Оған не айтасыз? Бұл жерде енді бір мәселе, егер екеуі некеде болған болатын болса, одан кейін бала туылған болатын болса, туу туралы куәлігінде осы әкесі жазылған болу керек. Сондықтан да құқығын жаңа сот арқылы қорғап, өзің баланы көруге толықтай мүмкіндігі бар. Өйткені ювеналдық сотқа арыз берген жағдайда баланы апта сайын ба, не болмаса ай сайын ба, өзің белгілі бір уақыттармен бүкіл мамандардың қорытындысымен бір шешімге келуге болады. Не болмаса тараптар жаңа айтқанымдай медиациямен бітіммен өзара келісіп аяқтаса да болады. Баламды айырып берсе болды сот депті көрермен, сіз қайдан хабарлап отырсыз, өзіңіздің ақпаратыңызды қалдырыңыз, ат жөніңізді, қай қаладан, Атыраудан болуыңыз шарт негізі. Содан кейін сізге қосымша жауап айтылатын болады. Иә, мына жерде қоса кетейін, енді баламды айырса болды дейді, енді соған қарағанда даусыз болып тұр, өзара екі жақтың келісімімен некені бұзғысы келіп отыр, олай болса енді әрине соттың тұрады. Ешқандай мәселе жоқ, келіп арыз жазады, процесін айтып өтсеңіз, келіп арыз жазады. Келіп қалалық сотқа арыз жазады, не болмаса енді бұл қай ауданда болса аудандық сотқа жазады, қалада болса қалалық сотқа жазады, содан кейін ары қарай енді татуласу шарасы кезі өткізеді, енді оған нәтижесі болса ары қарай қараушы қарайтын судья ары қарай өзі түсіндіріп айтады ғой, өзінің процесі жаңа айтқанда 20 күн жұмыс күн дайындығы болады, содан кейін тағайындап өзінің ақырғы шешімін шығарады қарап отырған судья. Амансыздар ма, қалайсыздар, саусыздар ма, егіз балам бар, ажырасып кеттік, енді әкесі егіздің біреуін аламын дейді, балаларым 13-те дейді, егіздердің біреуі әкесіне жақын, екіншісі маған жақын. Осы қалай болады, негізі егіздерді бөлмеу керек деп айтады ғой дейді. Енді бұл жерде енді егіздерді енді балалар ата-ананың енді өздерінің бір несі ғой, енді бөлмеу керек деп өзі де айтып отыр ғой бұл жерде. Иә, әрине балалар енді бір жерде өсіп бірге тәрбиеленген дұрыс негізінде. А енді бөлуге жағдай келгенде әрине бір белгілі бір іспен айтып отырған сияқты ғой, сондықтан да енді соттың бағасын береді өздері. Сотқа шағымдансын дейсіз. Сотқа арызын береді. Кешіріңіз, тағы бір сұрақ депті. Когда человек не работает, алименты растут на сколько процентов дейді? Егер жұмыс істемеген жағдайда алимент? Иә, жұмыс істемеген жағдайда мен енді нақты оның цифрасын, санын шынымды айтсам, ол үкіметпен бекітіліп қойған. Егер жұмыс жасамайтын азамат болса, жаңағы өзінің ай сайынғы төленетін өзінің ставкасы бар. Пайызбен, МРП-мен есептелінеді. Оны кейін анықтап аласыздар. Қаладан жазып отырмын дейді. Иә, осымен қадірлі көрермен бағдарлама аяқталуға жақын. Егер жауап берілмей қалған сұрақтарыңыз болса, біз студияға тікелей жолдап, заңдық нормада жауап алып беруге тырысамыз. Осы отбасылық мәселелерге қатысты көрермендерге қандай өзіңіздің ақыл кеңесіңізді айтасыз? Нені басшылыққа ұстау керек ең бірінші? Енді мен жаңаға да өз сөзімде айтып өттім ғой, қандай да бір отбасылық мәселе қозғалған жағдайда әрине ең біріншіде ортада зардап шегетін баланың психологиясы. Сондықтан да жеке өзінің жеке бастарын ойнаудың қажеті жоқ, принципке барудың қажеті жоқ, өйткені ашу дұшпан ғой, ақыл дос, ақылыңа ақыл қос деп жақсы бір мақалымыз бар ғой. Сондықтан да ең баста баланың мүддесін ойлап
әрбір дау туындаған жағдайда соны бүтімен аяқтауды ойластыру керек. Рахмет. Мәселе даусыз болсын, дау болса егер бүтімен шешілсін. Уақытыңызды бөліп студиямызға келіп, көрермендердің сұрағына жауап бергеніңіз үшін алғысымызды білдіреміз. Қызметіңізге табыс. Ардақты ағайын, бүгінге осы. Біз сіздермен қоштаспаймыз. Эфирде қайта жүздескенше аман сау болыңыздар. Сау болыңыздар.